Жұмысшы кентінде көшелердің бірінде жүргізуші рөлге ие бола алмай жүк машинасы аударылып қалды. Содан оның үстіндегі бетонды блоктар жолдың шетінде тұрған жеңіл көліктің алдыңғы бөлігіне құлап түскен. Абырой болғанда ешкім жарақат алған жоқ. Тілшіміз баяндайды. Жол көлік апаты Ломоносов көшесінде сағат 11:30-да орын алған. Куәгерлердің айтуынша жүк көлігінің жүргізушісі рөлге ие бола алмай аударылып қалған. Салдарынан үлкен машинаның үстінде болған бетонды блоктар жиекте тұрған Тойота көлігін басып қалады. Тойотаның иесі Виталий Ким жеңіл көлігін бүгін ғана жөндеген екен. Енді майысқан машинаны қайта қалпына келтіру темір тұлпардың қожайына қымбатқа түсетін болды. Жүк көлігі қатты жылдамдықпен келе жатты. Рөлді тез арада бұруға әрекет етіп жатқанын көріп, біз машинадан тез шығып кеттік. Куәгерлердің айтуынша, жүк көлігі сағатына 60-70 километр жылдамдықпен жүрген. Олар оның бұрылыста рөлге ие бола алмай қалғанын көріпті. Абырой болғанда ешкім жарақат алған жоқ. Даладағы абыр-сабырды Виталийдің баласы да естіп сыртқа жүгіріп шығады. Мен үйдің ауласында тұрған едім, қатты дүрсілді естідім. Сөйтіп сыртқа жүгіріп шықтым. Қарасам, біздің көлікті бетондар басып қалған, ал жүк көлігі аударылып жатыр. Полиция қызметкерлері осындай жағдайлардың алдын алу мақсатында жолда жүру ережелерін қатаң сақтау қажеттігін ескертеді. Бану Ахметова, Денис Евков, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.